Bugün Kurban Ayt Merekesi'nin kürmetine Ülös Kayrımdılık Korunun müşeleri 6 balası men jesir kalgan Uljan İbrahimova men jetim Dәулет есімді жігітке үй салып беріп кіргізді. Үйге газы суы жеткізіліп тұр. Мұндай құрметті күтпеген пәтер иелері қор жетекшілеріне ризашылығын білдірді. Мына отбасыға бұлар квартирада тұратын еді, 6 баласы бар. Соны 5-6 жыл болған біз өзіміз көмектесіп жүргенімізге. Келесі өткен жылы мына участка алынып, биыл мына Құдай қаласа 4 бөлме салып кіргіздік. Мына қазір 6 баласымен кешеден бастап кірді осы үйге. Майда шүйдесі біз енді дайындап бергеніміз жаңағы керек болған бірінші пайдалы керек заты жаңағы көмірханасы туалетін құрып мына комнаталардың бәрін құрып жақсылап бердік. Жақсы, Құдайға шүкір, енді өздерінің отбасы бар. Аман есен осы отбасыда өмір сүреді деген ойлаймыз. Мына Құрбан айт, бүгін Құрбан айт, Құрбан айт баршамызға жақсылық әкелсін, бүкіл елге аманшылық берсін. Осы құрылыста қатысқан, осы құрылысқа өздерінің көмегін берген барша отбасыларға, жігіттерге аманшылық, жақсылық тілеп қаламыз Құдай қаласа. Екінші үй. Екінші үйіміз мына алдыңызда тұрған үй. Бұл үйді кеше тапсырып жібердік, қазір оны да көрсетеміз. Ол жерде бір ғана жігіт тұрады, жас жігіт. Ол 3 бөлме. Бұл 4 бөлме, ол 3 бөлме. Жас жігіт сонда қалай ол? Жас жігіт енді ол енді жаңағы әке шешесінен айырылған жас. Бірақ енді оған да үй салмасақ болмайтын болды. Әйтпесе өкімет енді үй беру керек тұғын, бірақ оның атында үй жазылып қалған. Сондықтан ол үкіметтен үй ала алмайтын болған деген амал жоқтан біз солан осы 3 бөлмелі үйін құрып бердік. Бұл кісілерде жаңағыдай бұлардың да несінде үй болғандықтан бұлар да үй ала алмай қалған. Басында болды ғой, әкесінің үкесінің деген сондай үйлер жаңағыдай жазылып қалады. Сонымен үй ала алмайды да. Әйтпесе үкіметтен біздің бір 10 шақты семья, 10 шақты семья бізден үкіметтен үй алды, біздің қарамағымызда жүрген семьялар. Мына Шынос деген елді мекенден. Сондықтан үкіметке де үлкен рахмет айтамыз. Жайлап жайлап үй беріп жатыр біразына. Сондай. Бұл жақын жерде 2 мектеп бар. Мына жерде 26 деген мектеп бар, ана жерде 22 деген, 2 мектептің ортасында. А бұрынғы мектептеріне қарағанда бұл мектептер жақында оқиды. Я қазақ тілінде оқиды бұның балдары, қазақ мектебінде оқиды бұлардың балдары. Сондықтан бұл жерде қазақ тілді мектеп жақын. Енді бірақ жаңа компьютер болса, онда Құдай қаласа көреміз, жігіттерге айтып көреміз, бір ауыз ноутбук әпереміз. Енді жаңағыдай дистанционный обучение болып жатыр, бұның енді 6 баласы бар. 6 баласының 5-еуі мектепте оқиды. Сондықтан Құдай қаласа жаңа бір ноутбук әпереміз, оны енді көпшіліктің алдында уәде берейік. Өйткені жігіттеріміз бар, біреу жарымына жаңа айтамыз, Құдай қаласа. Иә, 6 балам бар. Осы уақытқа шейін 5-6 жыл квартирада отырғанбыз. Әкелерім, үкелерім қарашыпты. Ақыр мына Райым әкең үй сап берді, рахмат. Бәріге рахмет айтама. Көпшілік қой бұл. Көпшілік бәрі. Продуктын продукты жеткізді, пұлын пұлды жеткізді. Рахмет айтама бәріге. Үй сап берді, 4 бөлмелік. Бәрі яқы тайяр. Рахмет айтама бәріге. Аман боп, жүре берсін бәріге. Тәндері сағы боп. Қазір енді Түркістанда әрбір кәсіпкер әйелге